Сәлем, достар, менің есім Қайырбек, мен химия пәні мұғалімі. Бүгін біз сіздермен органикалық заттардың құрамымен танысамыз. Органикалық заттар өте кең таралған қосылыстар. Бұлар табиғатта адам өмірінде өте маңызды рөл атқарады. Органикалық заттарға көптеген қосылыстар жатады. Олар функционалды топтармен ерекшеленеді, және ондағы ең негізгі элементтің бірі ол көміртек. Осы көміртектің құрылысы және оның құрамына байланысты органикалық заттардың түрі сан алуан. Сондықтан біз көміртектен бастаймыз. Ең маңызды элемент. Және осы көміртектің бүгін кішкене құрылысына тоқталамыз. Сонымен қатар органикалық заттардың қандай кластары бар екен мен танысамыз. Олар қай жерде маңызы бар, қай жерде қолданылатын айтып өтеміз. Көміртектен бастайтын болсақ, көміртек бізде реттік нөмірі 6-шы элемент. Сондықтан оның 6 протон және 6 электроны бар. Электронды конфигурация өте маңызды. Біз оны білуіміз керек. 1s2, 2s2, 2p2. Бұл бізде қозбаған күйіндегі электрондық конфигурация. Алайда қосылыстардың құрамында көміртек әр қашан қозған күйінде кездеседі, сондықтан конфигурация өзгереді. 1s2, 2s1, 2p3. Бұл не дегеніміз? Яғни, сырт қабатын алатын болсақ, 2s1, 2p3 ұяшықтар. S бізде 1 ұяшықтан тұрады, онда 1 электрон орналасады. P бізде 3 ұяшықтан тұрады орбитальден. Олар 1-1 электроннан орналасады, ережеге сай. Осы сыртқы қабатындағы 4 дара электрон көміртекке 4 валентті болуға мүмкіндік береді. 4 валентті дегенімізде 4 валентті. Яғни, байланыс түзу мүмкіндік. Көміртек айналасындағы атомдармен айналасында 4 әр түрлі атоммен байланыса алады. Нәтижесінде өте көп түрлі органикалық қосылыстар түзіледі. Оның тізбектері өте ұзын болуы мүмкін. Кеңістікте әр түрлі орналасуы мүмкін. Сондықтан органикалық заттардың бейорганикалық заттармен салыстырғанда түрлері өте көп. Және бұлар күннен күнге көбейіп жатыр. Өйткені бізде қазіргі заманда органикалық синтез өте жақсы дамыған. Компьютерлік модельдеу арқылы біз көп деген органикалық қосылыстарды алдын ала болжап құрылсын, одан кейін оны қолмен синтездеп алып жатқан кезіміз бар. Сондықтан осы көміртектің құрылысына байланысты біз көп түрлі органикалық заттар алады екенбіз. Мысалы, олар үлкен тізбекті полимерлер түзуі мүмкін. Олар әртүрлі функционалды топтары бар. Спирттер, күрделі эфирлер, карбон қышқылдарын, альдегид немесе кетондар түзеді. Енді көміртектің негізгі органикалық заттардың қарапайым класынан бастасақ, ол бізде көмірсутек. Көмірсутек. Яғни атауынан айтып тұр, көмірден және сутектен тұрады. Бұл бізде С және H. Яғни немесе CX, HY десек те болады. Көмірсутектердің түрлері әртүрлі. Бұлар тек қана көміртек және сутек сияқты екі ғана элементтен құралады екен. Олардың түрлеріне көмірсутектерге бізде алкан жатады. Алкан, алкен, алкин, алкадиен. Циклоалкан, алкан, ароматты көмірсутектер, тағы да басқа жатқызуға болады. Яғни тек қана көміртек және сутектерден тұрады. Мысал келтіретін болса, қарапайым алкандарға бұл бізде метан. Метан формуласы CH4. Этан формуласы C2, молекула формуласы C2H6. Пропан молекула формуласы C3H8. Және бутан деп алайық. Бутан молекула формуласы C4H10. Бұлар өте бізде тұрмыста жиі қолданатын заттар, табиғи газдың құрамында кездеседі. Метан өте көп мөлшерде бізде мұнайға LSP газ болып табылады. Және оны біз отын ретінде қолданамыз, үйді жылытуда, тағы да басқа автокөліктерде отын жағу үшін, энергия алу үшін. Этан, пропан, бутанды да осылайша қолдануға болады. Олардың массасы жоғары, және массасы жоғары болғандықтан
бізге көбірек энергия береді екен. Бұнда тұрмыста отын ретінде біз кең пайдаланамыз. Тағы да басқа алкен-алкин сияқты қосылыстарды біз органикалық синтезде басқа да қосылыстар, фармацевтикада, тағам өндірісінде, тағы да басқа синтетикалық полимерлер алуда кең қолданылады екен. Көмірсутектер, яғни көміртек және сутектен. Тағы да басқа бізде көміртек, сутек, оттектен, яғни органикалық қосылыстардың құрамына көміртек, сутектен басқа оттек, азот сияқты маңызды элементтер кіреді екен. Егер де оттекті органикалық заттарды алатын болсақ, бұл бізде спирт, спирт, жай эфир, күрделі эфир, карбон қышқылдары, альдегидтер, кетон. Яғни бұлар оттекті органикалық қосылыстар. Егер де азотты органикалық қосылыстар алатын болсақ, азотты органикалық қосылыстар, аминдер, амид, нитро қосылыстар, амин қышқылдары, белок, нәруіздер, нуклеотидтер, нуклеин қышқылдары, ДНК, РНК деген сияқты, нуклеин қышқылдары. Тағы да басқа, яғни белоктың ішіне ферменттер, энзимдер кіре береді. Осылай, яғни оның сан алуан түрлері бар екен білеміз. Сонымен қатар, мұнда біз көмірсуларды жатқыза аламыз. Көмірсу. Оның ішіне, мысалы, моносахарид, дисахарид, полисахаридтерді жатқызуға болады. Яғни, қарап отқандарыңыздай, мынау ең қарапайым, класс, органикалық қосылыстардың кластарын жазғанда, олардың түрлері өте көп екен. Мысалға, көмірсутек, яғни көміртектен және сутектен тұратындар, оттекті органикалық қосылыстар олар, мысалға, мына топтар жатады, оның ішіне қаншама қосылыстар бар, және олардың сан алуан түрлері бар, яғни изомерияға байланысты, құрылысына байланысты, және азотты қосылыстар алатын болсақ, олардың да түрлері өте көп екен. Осылардың бәрімен біз танысамыз, және олардың табиғаттағы, тұрмыстағы пайдасын және қолданысымен де танысып жатамыз. Мысалыға, егер де көмірсектер алатын негізгі олардың қолданысы айттық, отын, фармацевтика, полимерлер жасау, тағам өнеркәсібінде бояу жасауда, тағы да басқа. Егер де оттектік органикалық қосылыстар дейтін болсақ, оларды да фармацевтикада, тағам өндірісінде, полимерлер жасауда кең қолданылады. Мынаны біз биохимияда тереңірек қарастырамыз. Бұл белок синтезінде, нуклеин қышқылдарын қарағанда, амин қышқылдарын қарағанда оған жеке-жеке тоқталамыз. Сонымен бүгін оқушылар біз органикалық заттардың құрамымен жалпы таныстық. Ол негізгі элемент көміртектен тұрады. Көміртектің 4 валентті болуы бізге сан алуан органикалық қосылыстардың түрлерін түзуге мүмкіндік береді. Олар бірнеше кластарға бөлінеді. Мысалға, көмірсутектер, оларды тағы да көптеген қосылыстарға бөлінеді. Оттекті органикалық қосылыстар немесе азотты органикалық қосылыстар. Тағы да басқа элементтер бар, мысалға, фосфор сияқты, күкірт сияқты элементтер қосылады. Оны да біз жеке қарастырамыз. Осымен бүгінгі тақырымыз аяқталды. Сұрақтарыңыз болса, видеоның астына жазыңыздар, мен міндетті түрде жауап беремін. Сау болыңыздар.